Ассаламу алейкум, құрметті көрермен, эфирде басты тақырып, және оның жүргізушісі Ерболат Мұхамеджан. Сонымен біз бүгін талқылайын деп отырған тақырыбымыз бұл жастар арасындағы кәсіпкерлікті дамыту. Яғни жастар қазіргі таңда біздің қоғамның ең маңызды бір бөлігі деуге тұрарлық. Себебі көбінесе оларды естімей жатады, немесе байқамай жатады. Бірақ жастар жұмыс істеп жатыр, жастар кәсіпкерлікпен айналысып жатыр, жастар бизнеспен айналысып жатыр, жастар дамып жатыр, жастар алға қадам жасап жатыр. Бірақ көп жағдайда олар немесе байқамайды, немесе олар туралы мүлдем пікір басқаша болып жатады. Әрбір қоғамда жастардың ролі әрқашанда жоғары болған. Енді ол қазіргі заманда да, ол бұрынғы заманда да қарайтын болсақ, бүгін біздің қысқасы талқылайтын тақырымыз жастар арасында кәсіпкерлікті дамыту. Бүгін бізде тікелей байланыста Шымкент қаласынан, Шымкент қаласы кәсіпкерлер палатасының директоры Асқар Әбубәкіров, сонымен қатар кәсіпкер Тоқтар Әлімбеков және телефон арқылы байланыста кәсіпкер Алмат Серіков. Кеш жарық, достар. Саламатсыз. Кеш жарық, естіп тұрсыздар ғой мені? Тамаша, естіп тұрмыз. Керемет. Алмат, естіп тұрсыз ба? Алмат. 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 Түсінікті, қазір біз Алмат Серіковпен де байланысатын боламыз. Қысқасы, Асқар Мырза, мынадай мен бір қызық статистикаға жолықтым. Жалпы әлемнің 7 миллиард халқының шамамен 5% ғана, 5% ғана, 7 миллиард халықтың 5% ғана кәсіпкерлікпен айналысады екен. Яғни бізге әлде алға қойған мақсатқа жетуге болады деген сөз. Сонымен қалай Шымкент қаласында қалай кәсіпкерліктің дамуы қазіргі таңда? Асқар. Қазіргі таңда бұл үлкен бір тамаша статистика. Кеше ғана мен де өзім инстаграмда, инстаграм парақшамда сол ақпаратты бергенмін. Қызық статистика. Бұл қазіргі таңда Шымкент қаласы және Шымкент өңірі еліміздің кәсіпкер орталығы деп айтуға болады. Себебі ең кәсіпкерлер көп шоғырланған жері. Сонымен бірге қазіргі таңда барлығы елімізде де Қазақстан бойынша айтып кетсек, ең активный біздің шымкенттіктер деп айтып жатады. Сол себептен бұл біздің қазіргі таңда үлкен мүмкіндік. Соның ішінде біз өзімізді зерттеп жатырмыз, жастармен араласып жатырмыз. Көптеген жастардың арасында жаңадан құрылған жас кәсіпорындар бар. Креативтік түрде жаңа сервистік қызмет түрінде жасайтын производствода, сонымен бірге IT саласында Шымкент өңірімізде, біздің қаламызда және облысымызда көптеген кәсіпкерлер бар. Олар өз деңгейін қазіргі таңда енді барлық Қазақстан бойынша көрсетпеу мүмкін, себебі олардың да кішкене навыки, продвижение дейді ғой, енді қазір орысша айтқанда көп Қазақстан бойынша білмеу мүмкін, бірақ облыс деңгейінде, қала деңгейінде, өзінің орта деңгейінде оларды біледі. Бірақ біздің мақсатымыз қазір оларды әрі қарай қазір көмектесіп, соларды жастардың арасында көрсету. Сонымен өздеріңіз білесіздер, біздерде бизнес мектебіміз бар. Мынау бастау бойынша біз жаңадан бастап жатқан кәсіпкерлерді оқытып жатырмыз. Соның 80% келетін біздің жастарымыз. Енді жастар дегенде 29 жасқа дейін деп айтуға болады статистика бойынша. Бірақ соның ішінде де 32 жасқа дейін былай қарасақ көптеген жас буынға кіретін азаматтарымыз бар. Оны да оқытып жатырмыз. Соның өзінде кеше ғана 2-3 ай бұрын осы жаздың басында біз слет молодежных бизнес проектов, жастардың бизнес жобаларын құрылтайын өткіздік біздің Шымкент қаламызда. Соның ішінде 10 жас кәсіпкердің біз таңдап, солар өз тәжірибесін біздің жас буынға айтып берді. Олар тендерсіз, кәдімгі мемлекетке бағынышты емес, өздері сол жобаны жүргізіп, IT саласында болсын, сервистік салада болсын, маркетинг саласында болсын, өз бизнесін құрып, соны әрі қарай дамытып жатыр. Соны біз нақтылы көрсеттік, енді әрі қарай оларды дамытып жатырмыз. Дамытқан деген кезде бұл қазіргі абороттарын көбейту, оларды экспортқа шығару, сонымен басқа біздің облысқа шығару мақсатты көздеп, солармен бірге жұмыс істеп жатырмыз. Түсінікті. Алмат Мырза, бізбен байланыстасыз ба? Алмат. Алмат, естіп тұрсыз ба? Естіп тұрмын.
Ага, тамаша. Алмат Мырза, енді бірінші кезекте сізден сұрақ. Мысалы, сіздер енді Тоқтар Мырза екеуіңіз кәсіпкерсіздер. Қалай мысалы, жастардың қазіргі таңда кәсіпкерлікпен айналысына қатысты не айтар едіңіз? Сұрақты қайталап жібересіз ба біраз? Тоқтар Мырза екеуіңіз енді жас кәсіпкер ретінде жұмыс жасап жатырсыздар, иә? Қазіргі таңда мысалы, бізде көп жағдайда айтады, жастардың кәсіпкерлікке келуі өте аз, өте төмен деп келтіреді. Не себепті? Сол себепті, алдымен кеш жарып, рахмет, эфирге шақырғаныңызға. Жалпы, сіз өзіңіз білесіз, шетелде де тәжірибеміз бар, Астанада үлкен проекттерде тәжірибеміз болды, қазір оңтүстік Қазақстанда жұмыс істеп жатырмыз. Ең көп, ең басты проблема кәсіпкерлікке қорқу, ол отсутствие информации, сауатсыздық. Өйткені көп адамдар қазір көріп жатыр, қалай бір-бірін лақтырып жатыр, ақша бермей жатыр уақытында деген сияқты, сондай мәселелерге кіргісі келмей, басын салғысы келмей, біраз аулақ жүргісі келеді де, біраз стабильность. Қазір көбін жақсы көретін сөздері бәрі стабильность, стабильность дейді, бірақ та сонда да білетті бизнесті, ол өзіне де ақша пайдасы бар екен, үкіметке де пайдасы бар екен, бірақ та сонда да қорқып жүреді. Мен өзім мысалы ана жолы Қазақстан айтишниктарына мирусқа ұсынған проблемалар көбі басын кіргізген кезде бизнесқа ең басты, ең главный проблема ол дұрыс договор жасамау. Дұрыс шарт жасамау? Келісім шарт жасамау? Дұрыс келісім шарт жасамау. Жұмыс жасағаннан кейін келісім шартта негізінде заказчиктің нелер условиялары ғана жазылады да, ал поставщиктің условиялары дұрыс жазылмайды. Ол өзінің құқығын қорғай алмай, бір жыл, екі жыл соттасып көп жүріп қалады да, былай орысша айтқанда полностью отбивает желание заниматься бизнесом, қорқып қалады. Сондай мәселелер шешу үшін менің ойымша цифровизация керек. Сол келісімшарттарды әрбір бизнесмен, үкіметтен болсын, басқа бизнесменмен болсын, сол келісімшарттарды бір жерге тіркеп, немесе осы атамекен бойынша ма, әлде департамент тұрда бойынша ма бір консультация алып, қана жұмысты бастаса, менің ойымша бәрі де тамаша болушы еді. Түсінікті. Түсінікті. Енді Тоқтар Мырза, сіздің пікіріңіз дәл осыған қатысты. Саламатсыз ба? Кешір. Есім Тоқтар. Иә. Енді мен айына кемінде бір рет жаңа жастармен жолығып, біз сөйлесіп тұрамыз. Осы қандай проблема бар, неге сіздер мысалы өздеріңіз кәсіп ашпайсыз деген сияқты сұрақтар қоямыз. Осында бір микро проблемаларға қарайтын болсақ, жастардың көбісі біріншіден ең бір сенімсіздік проблема деп ойлаймын. Яғни мемлекеттік органға болсын, болмаса жаңағы кәсіптің жүріп кетуіне сенбейді. Ол сенімді арттыру үшін әрине біріншіден білім керек оларға, екіншіден жаңағыдай жақсы бір қолдау керек, иә, қолдау мемлекеттік болсын, жаңағы кредит болсын, болмаса бір жағына не финансовая поддержка дейді ғой. Сол сияқты сол екі нәрсе бізге өте қатты қажет болып жатыр. Жастардың көбінесе жаңағы өзіне сенбегеннен кейін кәсіп ашпайды. Ал енді кәсіпкерлік жолды бастаған адам, менің ойымша оның дамуына оңай болады, иә. Сол ең бірінші қатты нәрсе жастардың. Қандай сонда сенім қажет? Қандай сенім? Кімге сенбейді? Үкіметке әлде неге сенбейді? Енді ол проблема неден екенін білмеймін, бірақ мысалы көп жастардан сұраймыз. Неге мысалы сіздер жаңағыдай даму қорынан қаржы алмайсыздар деп, кредит, иә? Ол әрине мүмкін жаңағы Алмат Мырза айтқандай толық информация жоқ, иә? Яғни оның қауіпсіз екенін, одан кейін оны пайызы аз екенін мысалы да. Енді қазір айтылып жатыр, бірақ сонда да біздің Шымкенттің жастарын соған енді бейімделіп жатыр, енді үйреніп жатыр. Мен сәл келісе алмаймын дәл осы жерде Тоқтар сізбен, толық информация жоқ дегенге. Мысалы дәл қазір мысалы палатаның өкілі, иә, Асқар Мырза да мені толық қолдайды деген ойдамын. Асқар Мырза, сіздер мысалы толық ақпаратпен қамтамасыз етесіздер, дұрыс па? Біз енді Асқар Мырза, өзіңіз таңертең айтпақшы, ағашқалардың әңгімесін айтпауға тырысайық, әрине түсінікті, жастарға қарай мүмкіндігінше енуге тырысайық проблемаларына. Асқар Мырза, толық ақпарат беріліп жатыр, әлде бұл ақпарат қажетсіз ба? Проблема неде? Міне екі әріптесіңізді де тыңдадыңыз, келісесіз ба негізі?
на ақпарат бойынша, да, негізі қазіргі таңда енді жастарды жас буын болған соң, жастар болған соң, олар ақпаратты на жаңа форматта, креативті түрде, кішкене элемент шоу дейді ғой, да, енді өзіңіз білесіз ғой, да, көптеген номері жаңа айфондар немесе жаңа телефондар шыққан кезде шоу элемент жасаған кезде жас буындар, жас азаматтар соған икемденіп мода болып соны біледі. Бірақ күнделікті беріп жатқан көптеген осы бизнеске арналған, немесе бизнес обучениеға, бизнесті кәсіпкерлікті оқыту бойынша басқа түрлі ақпарат бар. Енді сол деңгейді енді жастар соны қабылдап жатыр ма қазіргі таңда? Сондай сұрақ туындайды. Сол себептен біз өзімізде енді Шымкент қаламызда ақпарат көп, өзіңіз білесіз да қазіргі таңда. Мына Тоқтар мырзамен де қазіргі таңда істесіп жатырмыз. Арамызда клуб молодых бизнесменов, жас кәсіпкерлердің клубын құрғанбыз. Енді тек қана біз атамекен емес, осы жастарымыз бірігіп, тек қана мына Асқар мырза түсіндіру жағынан емес, мына Тоқтар мырза, басқа бір Сәкен дегеніміз бар, Асылжан деген кәсіпкерлеріміз өз ортасында, өз, например, мектебінде болсын, мына университетте болсын, өз тілімен егер сол ақпаратты, мына өзімізде қолданып жатқан ақпаратты жеткізсе, сол кезде оған түсінікті болады. Сол себептен біз қазіргі таңда, мен мысал ретінде айтып өтейін, біз өзімізде көптеген университеттер бар. Біз мына қазіргі таңда, қазіргі таңда университеттен бірігіп, кеше ғана Международный университет Силкой деген бар, әр аптада сайын біздің кәсіпкерлер 20 кәсіпкерді, жас кәсіпкерлерді біріктіріп, жастардың арасына апарып, соларға тренинг семинарларды кәзіргі бірінші курстан бастап өз тілімізден түсіндіріп жатырмыз. Ол ақпарат бар, бірақ ол жастар айтып жатыр да, кейбір ақпаратты бізге қызық емес, немесе біз оны кішкене қабылдай алмаймыз. Сол себептен кішкене басқаша түрде бізге жеткізсеңіздер, сол кезде бізге түсінікті болады. Сол себептен біз топты құрып, қазіргі таңда мында бизнес енді біз обучение мына біздің университетте бастап жатырмыз. Әрі қарай білесіздер, кеше осыдан бір жыл бұрын пилоттық түрде мектепте 5-7 класстан бастап мына жастарды өз тілімен бизнес қалай болады, қазіргі таңда бизнестің қандай проблемалары бар, қандай жерлерге икемдену керек, қандай мүмкіндіктер бар, соны қарапайым тілмен біз мода түрінде енді жастардың арасында қазіргі таңда қалыптасқан бір дүние бар, мода формат деген. Мода формат ол қандай формат? Иә, мода формат деген, егер 3-4 жас кәсіпкер бір бизнесті бастаса, қасындағы егер 10 шақты, 15 шақты жас буын болса, олар соған икемденіп, мода түрде оларды кәсіпкермен айналысады. Тоқтар мырза, дәл осы жерде сізді қосқым келеді, Асқар мырза. Тоқтар мырза, айтыңызшы, сіздер мысалға қазіргі таңда кәсіпкерлікті дамып жатырсыздар, да? Аймақтарыңызда, мысалы, біз әрқашанда байқаймыз, жобаларыңызды байқаймыз. Жастардың жалпы көңіл күйі шынымен қалай? Мысалға олар міндетті түрде бір қолдауды күтіп тұрады ма? Яғни ол түсінікті. Мысалы, жаңа сіз екі проблема айтып кеттіңіз. Ол біріншісі білімнің жеткіліксіздігі, екіншісі яғни ақпараттық қолдаудың жеткіліксіздігі деп келтірдіңіз, иә? Бірақ үшінші проблема туындайды, ол мен ойымша қаржының көбінесе жетіспеушілігі туындайды. Бізде қазір көптеген мысалы бизнес тренерлер болсын, немесе дәл осы кәсіпкерлікті бастауға қатысты, мысалы Ресейде көп жерде байқасаң, 0 теңгемен бизнес баста деген сияқты бір ұранды сөздер бар. Яғни ешқандай ақшаның қажеті жоқ қатты бизнесті бастап кету үшін деп. Міндетті түрде қаражатқа тіреліп қалған әңгіме емес деп. Мысалы, егер есімізге түсірсек, жай ғана біз бір, мысалы, Facebook-тың да құрылған есімізге түсірсек, Марк Цукерберг ең бірінші құрған кезде Facebook-ты ешқандай да керемет ақша болған жоқ. Ол досынан бір 1600 доллар ма сондай ғана алды, болды. Сәйкесінше оның бизнес, ол тіпті оған сенді, результаты жақсы болды. Енді мен жаңа айта кеттім ғой, сенімсіздік деген алдымен адам өзіне сенімсіздігі, иә, яғни жастардың өз біліміне болмаса мүмкіндігіне сенбейтін. Біз жаңа айтып жатырсыз, біз жастардың арасымен жұмыс істейміз ғой қазір, неше түрлі жобаларымыз бар. Мысалы, Асқар Бегдәулетовпен бірге біз Шымкентте жаңағы кәсіпкерлер клубын ашып жатырмыз. Оның бәрінің мақсаты неде? Яғни адамдарды, кәсіп бастамаған адамдардың сенімін арттыру, иә, яғни осындай біз кәсіпкерлермен жолықтырамыз, солармен бірінші үйренсін деп. Енді әрине қаражатсыз да бастауға болады. Бұл ең менің ойымша керемет нәрсе. Яғни адамның білімі болса, білім болмаса бір, яғни бір фундамент болса білімі, қаражаттың да қажеті жоқ.
бірақ егер де біз бұлай жалпы қарайтын болсақ, жалпы кәсіпкерліктің дамуына қарайтын болсақ, әрине жалпылай қаржыландыру ол қажет. Одан кейін жаңағыда біз мемлекеттік бағдарлама бар, атамекен бар, одан кейін жаңа даму қоры бар. Солардың негізі мағлұматтары, мәліметтері жетіп жатыр, бірақ бізді адамдардың өздерінде осындай бір сенімсіздік деген ол баяғыдан келе жатқан нәрсе деп ойлаймын. Біз сонымен қазір күресіп жатырмыз. Яғни адамның өзінің ойы және өзінің бір капиталын байқай отырып, өзінің мүмкіндігін біле отырып, сол ресурсты дұрыс бір направление беру. Яғни былай толығырақ ашып кетесіз ба? Қалай мысалға сіз мүмкіндігінше адамның сіздер сенімділігін ашудасыздар, әсіресе жастардың? Енді біздің жобалар бар, яғни айына мысалы бір-екі кездесу болады, кәсіпкерлер шақырамыз, болмаса бір үлкен бір жетістікке жеткен адам шақырамыз. Мен ойымша сенімсіздік неден туындайды? Біріншіден әрине жаңа айта кеттім, иә, білімнің жетіспегендігі. Бұл проблеманы енді әрине біз бәрін мысалы ақшқа жіберіп оқыта алмаймыз ғой. Бізде осы локально, яғни қаланың ішінде, болмаса бір регионның ішінде осындай курс болсын, болмаса бір әлеуметтік жобалар болсын, соларды ашатын болсақ, бір теория малых дел деген бар, яғни әр бір кішкентай қоғамда адамдар өздері осындай ойлар туындап, өз өздерін үйрете бастаса, сол кезде жалпылай біз былай сондай сенім беріп, одан кейін білім беруге бір қол жетімді болады. Түсінікті. Алмат мырза. Алмат Серіков. Алмат мырза, естіп тұрсыз ба? Алмат мырза, айтыңызшы, неге расымен де сенімділік? Енді сіз әріптестеріңізбен келісесіз ба жаңағы проблемаларға қатысты? Әріптестеріммен келісемін толық. Мен Асқар ағаны инстаграмнан көріп тұрамыз, өте керемет еңбек жасаватады сол облыстың кәсіпкерлерімен. Тоқтар мырзаны да танимыз, анда-санда барып көмектесіп араласып тұрамыз. Өте үлкен үлес қосып жатыр жастардың арасында. Бірақ та былай қарағанда мен өзіме өз көзқарасымды айтайын. Енді ақпаратты көбінесе интернет арқылы береді, Facebook, Instagram. Бірақ та Түркістан облысын алсақ, менің ойымша бір 15-20% ғана инстаграммен қолданылады. Көбінесе енді ақпарат жоқ деп айтуға да болады, өйткені көп ақпараттар қазір біз жастар интернеттен ғана алып отырмыз. Менің ойымша кім кәсіпкер болғысы келеді, ол уже 11-ші класс оқып жатқан кезде уже түсіну керек кәсіпкерлік не екені. Мысалы шетелде 11-ші класста уже балаларды производственная стажировка дейді ғой, там заводтарға апарады, компанияларға апарады, көрсетеді, жетістіктерін, қандай адамдар, қандай жастарда қандай жолмен жетістіктерге жеткенін көрсетеді. Сөйтіп барып адамдар, оқушылар жас кезінен уже соны сезе бастап, уже кәсіпкерлікке өз ниетімен келеді. Бізде өз ниетімен келіп жатқан кәсіпкерлер менің ойымша өте аз. Олар көбінесе жартысы, меніңше амалсыздан барады, жартысы да ағасымен, көкесімен, там көмегімен сөйтіп барады кәсіпкерлікті. Иә, менің ойымша сөйтіп жас кезден бастау керек, мектептерден. Менің ойымша вот Асеке өте үлкен еңбек жасап жатыр. Енді тура сондай еңбектерді әрбір мектепке барып сондай ақпараттар бере бастаса, менің ойымша 5-6 жылдан кейін қалай айтсам, большая разница будет, уже көп нәрсе көруге болады. Енді сұрақ туындайды. Мысалы тоқтар мырза, мысалы жалпы Асқар мырза екеуіңізге де сұрақ туындайды. Мысалы жаңа біз айтып қалдық, мемлекет қаржыландыру керек, енді мемлекет былай істеу керек деген сияқты да. Бірақ менде бір сұрақ туындайды. Мысалы сіздер шетелде оқыдыңыздар, сол жақта жұмыста істеп көрдіңіздер. Жалпы мемлекеттің осы кәсіпкерлікке, бизнеске араласуы қаншалықты дұрыс? Мысалы мен мынаны түсінбеймін, мемлекет не үшін қаржыландыру керек? Мемлекет ең бірінші кезекте менің ойымша жақсы климат құрып берсе, сосын болды араласпаса, кіріспесе, болды,
өзі білсін кәсіпкерлік. Себебі бизнес деген ол сондай түсінік, өзі әркімнің бір кіріскенін қалай вермейді мысалға. Одан жақсы результат болмайды көп жағдайда. Тоқтар? Это этим, кішкене. Мен өзімнің ақшыда оқам, Америка құрама штаттарында 4 жыл кәсіпкерлік саласында. Енді әрен дұрыс, ол қаржыландыру деген ол бізге бір бонус ретінде берілген көмек деп ойлаймын. Өйткені басқа мемлекеттерде бұндай көмек қатты көрсетілмейді. Ең алдымен мен ойымша мынандай бір теория бар. Эд Фрима деген кісі бар. Ол кісі үлкен профессор, осы корпоративті әлеуметтік жауапкершілікке соң қарай жұмыс істейді. Яғни кәсіпкер өзінің айналасындағы жұмысын, болмаса өзінің кәсібін қатты дамытса, соның арқасында біздің халыққа көмектесе деген мақсат бар. Ал егер мемлекет сол кәсіпкерді бұлай қолдаса, иә? Яғни қолдау деген не? Тек қана қаржылай емес, бұл жаңағыдай сіз айттыңыз, климат құру, одан кейін оны әр қорғау, ол да бұл өте маңызды нәрсе. Енді жалпы айтатын сол, мемлекет біріншіден ең кәсіп бастап жатқан кезде құжаттармен көмектесу, иә? Яғни жаңағы сенімсіздіктің туындайтыны сол да, адамдар білмеген екен кішкене. Жаңағы документтерін қорқатыны бар, жаңа Алмат мырза да айтып кетті, келісімшарт толтыру туралы білдім, жастар көбісі білмейді. Сол проблема шешіліп кетсе, сол мемлекет тарапынан сондай бір оңай көмек көрсетілсе, яғни ол бар, қазір көптеген жұмыс істеп жатыр, жаңа да айтып кетті ғой, Асекеден біраз жақсы жобалар бар, осы бір жыл бойы қазір бірге жұмыс істеп жатырмыз. Шымкенттің жастарының арасында кәсіпкерлер көбейту мақсатында. Сол үшін жаңағы сол мемлекет көмекті дұрыс жеткізу, иә, жаңағы климат құру болмаса қаржылай болсын. Ақшыда болмаса Сингапурда, мысалы білесіздер, Сингапурда бір сағаттың ішінде кәсіпті, яғни ИП-ны регистрация жасап, сол күні кешке өзінің тауарларын сата берсеңіз болады. Бізде соған келіп қалдық, әрине қазір бір күн ішінде ашуға болады ИП, бірақ бұл әлі практикада болмаған нәрсе. Енді менің ойымша адамдар үйреніп осыған кәсіптер ашады деп сенемін. Түсінікті. Асқар мырза, мысалы біздегі мысалы білім беру жүйесінің осы жастар арасындағы кәсіпкерлікті дамытуына бір ықпалы бар ма? Себебі мысалы менің ойымша өкінішке орай қазіргі білім беру жүйесі жастарды кәсіпкерлікпен айналысуға ынталандырмайды. Жалпы біздегі білім беру жүйесі неге ынталандыратынын мен өзім кейбір кезде түсіне бермеймін. Қай салаға қарай басым ынтасын, яғни ниетін арттыратынына? Түсінікті, мына бірінші сұрағыңызға қазір таңда мемлекеттік жәрдем беру керек па, условия жасау беру керек па? Негізі біз әлі де мемлекетімізге әлі көп жыл болған жоқ егеменді қаламызға. Сол себептен қазір уақытта мемлекеттік бағдарламалар керек, мына жастарға бағытталған. Әрі қарай егерде әрбір жанұяда бір-бір кәсіпкерден, бір-бір жас кәсіпкерден болса, егер әрі қарай ол енді мемлекет өз инфраструктуралық немесе басқа мүмкіндіктер жасап, оны көмектеспесе, әрі қарай кәсіпкер өзін алып кетсе, сол кезде бір өз орнымызға келеміз. Бірақ қазіргі уақытта біз жастарымызға көптеген бағдарламаларды қарастыруымыз керек. Екінші сұрағыңызға білім мәселесі бойынша түсінікті. Енді ол туралы көптеген әңгімелер айтып жатыр, мына жақтан кәсіпкерлікке кішкене бауламайды. Біздер енді білесіздер, Шымкент қаламызда көп проблемаларды білген соң біз өз шешімімізді іздейміз. Оны Астанамен ақылдасамыз. Біздің қазіргі таңда алдымызға көптеген жастармен кездесеміз. Көз жанып тұр. Жастардың кәдімгідей көзі жанып, өткенде ауданға барған кезде де, кішкене жас балдармен кездескен кезде, егер біз өткенде Тоқтар мырзамен бірге Шардараға бардық. Шардараны сол жата бір 4-5 класстар балдармен кездестік. Жас балдар. Тоқтардың осы Детройтта, Америкада оққан мен айтқан кезде, ана балдардың кәдімгі бір футболист Роналдо бар ғой, көз жанып тұрады ғой, кәдімгі бір көздері жанып, осы біздің Шымкент қаламыздың баламыз, осы ауылдан шыққан бала осында жерге барып, өз жерге келіп, сонда бизнесті ашқан деген кезде кәдімгі көздері жанып кетті. Сол себептен мен өзім әр апта сайын обед кезінде, түскі тамақ кезінде бір екі университетке барып сабақ оқимын. Сабақ оқып 45 минут сабақ оқытамын. Не туралы сабақ оқисыз? Мен кәдімгі таңда осы біздің тәжірибе өзім көрген, өзім істеген тәжірибемді қарапайым тілмен, өз тіліммен айтып беремін. Олар сол дәрежеге тек қана 15 жылдан кейін емес. Күн сайын осылай оқисыз?
апта сайын бірет. Енді 20 кәсіпкер, жас кәсіпкерлеріне тоқтар бар, басқа көптеген біздің клубымызға кіретін басқа жас кәсіпкерлер бар. Біз оларды жинап, әр апта сайын университетке алып барып, кәдімгі университетке балдарды жинап, екінші курс болсын, үшінші курс, соны оқытып жатырмыз. Өз қарапайым. Енді солардың ішінде мен енді Алмат мырза айтып жатыр, 11-ші класстан бастап кәсіпкер болатын айту керек, соған сеніммен қарау керек. Енді қазір таңда білесіздер ғой, тек қана мектепте емес, әр кезде оқуды бітіріп, на университетті бітіріп, өз мамандығын іздеп жүрген адамдар, жастар көп. Сол себептен біздің мақсатымыз қазір таңда ол екінші курс болсын, ол бірінші адам, 5-ші класс болсын, 7-ші класс өз на талантын ашу керек. Ол талант тек қана кәсіпкердің басшысы болады деп айта алмаймыз. Ол ертең нәрсе тоқтарға, например, мысал ретінде айтсақ, продвижение керек. Ол өзі, например, жұмыс істей алмайды. Оған солған икемделіп, талантты балдар егер біріксе, соның өзінің кәсіпорын, барбершоп дейміз, басқана Чаплинс деген кафені дамытуға үлес қосады. Сол себептен тоқтардың өзі қазіргі таңда мына әлеуметтік жобаларды қасына біріктірді. Бізде клубымыздың ашқан себебіміз осы талантты жастарды біріктіріп, олар кәсіпкер болсын, немесе сол кәсіпкерге бір көмек көрсететін жастар болсын, солардың өз талантын ашу керек. Қазір таңда жастардың арасында, біздің әсіресе қазақ буынының арасында көптеген талантты жастар бар. Бірақ енді оларды талантын ашу, олардың қазір таңда сол деңгейін, сенің деңгейін халықаралық деңгейден кем емес деген сеніммен айтсақ, егер біз айтсақ, біз енді 35-ке келдік, тоқтарына 25-ке келдік, біз енді наставник дейміз ғой, бізге жақын буындар соны айтса, олар көп деген сеніммен қарайды. Егер Алмат мырза, енді Алмат мырзаны мен де осы университетке алып барамын, біздің мектепке, ол өз тәжірибесімен айту керек. Енді біздің Шымкент кәсіпкерлер палатасының мақсаты осындай проблеманы енді бізде айтамыз жүйелі түрде, бірақ шешімін тауып, соны барып, соны шешуге қазір таңда тырысып жатырмыз. Түсінікті, түсінікті. Көп рахмет сіздерге. Тағы да қосымша айтарларыңыз бар ма? Тоқтар мырза, тағы да қандай мәселе қалып қалды? Айтылу қажет. Жоқ, сұрағымыз жоқ. Асқар мырза. Біздің Шымкент қаламызда кеше ғана жастармен кездескен кезде мен айтып жатырмын, қазір өткенде бір 200 бала жиналды. Мен айтып жатырмын, қазір таңда Инстаграм парақшасы бар балдар, қолдарыңызды көтеріңізші, 80-85% балдар көтерілді. ВКонтакте, қазір таңда білесіздер, ВКонтакте деген жүйе бар, соны көтеріңіздер деген кезде 90% шықты. Фейсбук деген кезде 10 бала тек көтерді, 200-дің арасында 10 бала тек қада көтерді. Сол себептен қазір таңда біздің талдау бойынша мына ВКонтакте дейді, әсіресе мына ауыл жастары, немесе мына біздің қазақ мектеп бітірген жастар ВКонтакте отырады. Сәл орыс мектепті бітірген жастарымыз көбінесе Инстаграмда отырады. Сол себептен әлеуметтік желілерде, сонымен бірге түсінікті, біз әрбір ауданға барып, енді біздің енді қаламызда да мектептер аласып, сонымен бірге біз әлеуметтік желілерде осындай сізге ұқсаған көптеген передачаларды қарапайым тілмен, өзі наставник ретінде, ментор дейді ғой қазіргі таңда, модный слово, тәлімгер. Иә, тәлімгер ретінде соны қарапайым тілде айтса, көптеген жастардың осы бір сағаттың ішінде сенін артыруға болады. Соны әрі қарай олар қазірдің өзінде Инстаграмға кеше ғана маған көптеген жастар жазып жатырмын, мен мынандай жобам бар еді, не істеуге болады, біз көмектесіп жатырмыз. Көптеген жастардың кәдімгі таңда сенімін артып, бір сағаттың ішінде көптеген сенімдер, көптеген сұрақтарды шешуге болады. Түсінікті, түсінікті. Көп рахмет сіздерге. Алмат мырза, Тоқтар мырза, Асқар мырза, бұл тақырыпты әлі де талқылаймыз деген ойдамыз. Себебі маңызды тақырып. Астанаға келіп жатсаңыздар, міндетті түрде студияға сіздерді шақырамын. Көп рахмет сіздерге. Құрметті көрермен, бүгін біздің талқылаған тақырыбымыз жастар арасында кәсіпкерлікті дамыту. Яғни біздің қоғамның, яғни әлеуметтік негізгі класы болып саналады дәл осы жастар. Жастар арасындағы кәсіпкерлікті дамыту негізгі принцип болу керек. Себебі президент келесі жылды жастар жылы деп жариялап жатыр. Әрине, ол жастар жылы болғаннан кейін тек шоу немесе форумдармен ғана шектеліп қалмау керек. Дәл осы жерде жастарға қатысты, мысалға, кредиттер берілетін болса, жастарға жеңілдіктер, салықтық жеңілдіктер, біраз мәселелерді дәл осы жылдары кәсіпкерліктің айналасында шешіп алуға болатын сияқты.
Ертеңгідей сәттілік бізден бірге болсын.